Республикалық алтын сапа байқауына Павлодардың алюминий заводы да қатысады. Жарты ғасырлық тарихы бар кәсіпорын топырақтан алюминий тотығын өндіретін әлемдегі ең ірі 10 заводтың қатарына кіреді. Завод қанатты металл өндірісіне қажетті шикізат түрмен ішкі нарықты 100% қамтып отырған алып өндіріс ошағы саналады. Павлодардың алюминий зауыты қанатты металл шығаратын Қазақстанның электролиз зауытын металлургиялық топырақтағы алюминий тотығымен қамтиды. Кәсіпорын шикізатты жоғары кремнелі боксит шығатын кен орындарынан алып өңдейді. Соңғы жылдары шикізат өңдеудің тың технологияларын енгізіп, жұмыс қуаттылығын еселеді. Біз пештерге қосымша отын беру режимдерін іске қостық. Сәйкесінше өндіріс қуаттылығын арттырып отырмыз. Өйткені шикізатты қосымша бере аламыз. Кәсіпорын 2006-2011 жылдар аралығында кең ауқымды модернизациядан өтіп, топырақтағы алюминий тотығы өндірісін арттырды. Шамамен 305 миллион доллар көлеміндегі инвестиция экономикалық өсімге оң ықпалын тигізді. Нәтижесінде бұл өндіріс 1 миллион 700 мың тоннаға жетті. Поэтому Павлодарский алюминий завод. Біз алдағы жылдарда қазақстандық мазмұнды ұлғайта береміз. Алюминий тотығын шығару өндірісінде біздің шикізат пен материалдарымыз кеңінен қолданылатын болады. Павлодардың алюминий зауытының еңбек ұжымында қалыптасқан игі дәстүрлері жетерлік. Әулетімен еңбек еткен отбасылар да жетерлік. Жас маман Вадим Котовтың келгеніне 2 ай. Томск политехникалық университетінің магистранты еңбек жолын қарапайым шеберден бастауды жөн көріп отыр. Менің ойымша жас мамандар барлық баспалдақтан өтуі тиіс. Зауыттың ыстық суығына төзіп, ауыртпалықты сезінгенде ғана жауапкершілігі зор, кәсіби біліктілігі жоғары маман атанады. Здесь уже есть у нас как... Бізде жаңадан келген жас мамандарда қанатының астына алатын жақсы дәстүр бар. Тәжірибелі маман әр сала бойынша жұмыстың қыр-сырын үйретеді. Зауыт жергілікті білім беру мекемелерімен қоян-қолтық әріптестік орнатқан. Тек 2015 жылы 9 мың еңбеккердің білім алуына жағдай жасапты. 200-дей түлек кәсіпорынға тұрақты жұмысқа орналасқан. Сондай ақ кәсіпорын жас мамандарды пайызсыз қарыз негізінде жаңа пәтермен қамтамасыз етеді. Қарлығаш Қасиетова, Арман Якубов, 24 кезет, Павлодардан.